басында оған қарсы болған. Ол жерде мен негізі кінәм жоқ, бәрі Нұрбек ағайын шығарған. Ағайын сыйлауды қойды, одан кейін ол оқушыны группадан шығаруға мәжбүр болдық. Шағала ол дебатты көтере алмайды, тек оның телефоны ғана керек, видео түсіруге керек. Мен басында алғаш келген кезінде өзімді чемпион боламын деп ойламадым. Жайдарман жаңа жылда әкім туралы әзіл қаншалықты ауыр болды? Жалпы әкім туралы және официальный лицоларға әзілдеу өте ауыр. Оқтағаннан кейін мен 2 айда екінші орын алдым да барлығын жеңіп шықтым. Әрі жалпы мектепке керек болып тұр, конкуренция көп болып тұр. Вокалы бар, басқа үйірмелер бар, ертең тағы қосылады. Биылғы дебат маусымы өте қиын болды деп айтсам да болады, себебі дебат 5 айға тоқтатылды. Бәрібір өйткені біз алдыңғы жылдың өзінде мықты ойыншылар Бейнес, Камила сияқты ойыншылар шыққан кезде де біз 3 жыл болып қалып осы дебатты алып шықтық. Ойыннан кейін ұтылғанына ренжіп, жылау. Құрметті көрермендер, бұл чемпионмен сұхбат бағдарламасы. Таныс болыңыздар, оның жүргізушісі мен Батырханова Мейрам. Ал бұл біздің профессор ағайымыз және де чемпионымыз Құлымбетова Жанет. Биыл 2-ші орын иегері Сәтбай Айбибі, премьер-министрі Бақытов Нұрислам, дебат клубының блогері Үмбетқұл Айхарагөз. Алғашқы сұрақ, биылғы дебат маусымы қалай болды? Биылғы дебат маусымы өте қиын болды, себебі осы дебат 5 айға тоқтатылды. Онымен қоса біз енді бұған қарамастан үлкен тәжірибе жинадық. Жалпы 4 маусым өткіздік, оған дейін солардың ішіндегі осы биылғы маусым орташа маусым болды. Жалпы басын жоғары темппен бастадық, өкінішке тоқтап қалдық, ортасында қателіктерге байланысты. Бірақ енді оқушыларыма ризамын, биылғы маусымды орташа деңгейде болсын алып шықты. Келесі жылға дайындық есебінде алғанбыз бұл маусымды. Оқушыларға рахмет айтамын өзім. Бұл маусым мен үшін қиындау болды, себебі дебат шамалы айларға тоқтап қалды. Және де мен көп ойын ойнаған жоқпын, тек влог түсірдім, блогер болдым. Биылғы дебат маусымы мен үшін өте оңай болды. Өйткені мен дебаттың басталған кезінде ешқандай ойнамай, менде вообще 0 ұпай болды. Сол кезде дебат тоқтағаннан кейін мен 2-3 айда уже 2-ші орын алдым да барлығын жеңіп шықтым. Сіз алғаш келген кезде чемпион боламын деп ойладыңыз ба? Мен басында алғаш келген кезінде өзімді чемпион боламын деп ойламадым. Бірақ та уақыт өте келе шабытым ашылғаннан кейін чемпион болдым деп ойлаймын. Мен Жанетті басында келген кезде чемпион болады деп ойлаған жоқпын. Өйткені оның түрі чемпион болады адамға ұқсаған жоқ. Ол тек үндемей, дайындалып оқып беріп тұр. Бірақ бұл шабыты ашылған жоқ. Ол топ 3-те тұрған 3 адам шығып кеткесін, оның ұпайын көтеріп жіберсе, сол үшін чемпион болып кетті. Ағай, дебаттың 5 айға тоқтатуы оқушыларға қалай әсер етті, қандай қиындықтар тудырды? Жалпы оқушылардың негізі дебат болмаса іші пысады. 5 ай қандай үйірмемен айналысатынын білген жоқ. Шын мәнінде өте қиын болды, оқушыларға оңай болған жоқ. Қандай неге қатысамын деп ойланып жүрді. Балалардың шабыты төмендеп кетті, ұпайлары азайып кетті, қатысымы төмендеді. Бірақ соңғы жағына қарай бірінші маусымда КВМ бердік, жақсы КВМ бердік. Соңғы жағында жақсылап от алдық деп ойлаймын. Дебаттың 5 айға тоқтауы ол оқушыларға өте жаман әсер етті деп ойлаймын. Өйткені 5 ай тоқтаудан кейін топ 3-тегі оқушы шығып кетті, және де қалғандары дұрыс ойнай алмай қалды. Айбибі ол нағыз талант па, әлде жарты жылдан тастап кететін кезекті бір қарапайым оқушы ма? Айбибі менің ойымша ол талант емес, ол жарты жылдан тастап кететін қарапайым оқушы деп ойлаймын. Мен де келісемін осы. Айбибі туралы айтатын болсақ, өте қиын күрделі мәселе. 1 жыл жұмыс жасалды, онымен 1 жыл Айбибіні мақтадық, ешқандай кемшілігін көрмедік. Бірақ та мақтағаннан кейін ол қыз өзіне деген сенімділігі өте қатты артып кетті. Шамадан тыс ағайын сыйлауды қойды. Сонан кейін ол оқушыны группадан шығаруға мәжбүр болдық. Енді тағы бір қателік жасаса, Айбибі дебатпен қош айтысады. Бірақ негізі Шалқардың және Ақтөбенің деңгейінде ойнай алатын мықты оқушы деп білемін Айбибіні. Тәртіп жағынан дұрыс алу керек. Берлин ол келесі жылы дебат қауымының барлығын басқара ала ма? Мен ба Берлин? Әрине басқара алады, себебі оның бойында жауапкершілік, дебатқа деген махаббат барлығы бар. Сондаймын ба деп тұрса қойды.
Жалпы Берлин туралы айтатын болсақ, бұл жігіт басында маған ұнаған жоқ, бірақ енді артынан өте керемет оқушы екендігін өз-өзін көрсете, бір сөйлейтін жігіт екен, тапсырманы уақытында орындап, дебатқа кешікпей келеді, жайдарманның өз рөлдері жоғары деңгейде алып шығады тапсырмаларды. Сыныптан тыста, үйірмеден тыста тапсырмалар беріліп жатады, оның бәрін орындап жүрген осы Берлин келесі жылы мықты басқарады деп ойлаймын. Дебаттағы қызық емес нәрселер олар не? Дебаттағы қызық емес нәрселер ойыннан кейін ұтылғанына ренжіп, жылау, сосын ренжіп, төрешілермен босқа дауласу. Мен де Жанетпен келсем, және де 5 ай дебат тоқтап қалған кезде қызықсыз болады. Жайдарман жаңа жылда әкім туралы әзіл қаншалықты ауыр болды? Жалпы өте қатты әзіл болды. Негізі официальный тұлғаларға әзілдеуге болмайды. Негізі жайдарманда біздер жаңа жастық максимализм болғаннан кейін әзілдер сондай жазған болатынбыз. Әрине шын мәнінде кешірім сұраймыз. Ондай әзілдер болмайды. Енді әзілдер оқушылардың өз жастарына сай келетін әзілдер болатын болды. Апайлардың Мен айтпаймын. Ой, Дебаттағы қызық емес нәрселер олар не? Дебаттағы қызық емес нәрселер ойыннан ұтылып қалғаннан кейін ренжіп, төрешілермен дауласу деп ойлаймын. Мен де Жанетпен келсем, және дебат 5 ай тоқтап қалған кезде ғана қызық емес болады. Жайдарман жаңа жылда әкім туралы әзіл қаншалықты ауыр болды? Жалпы әкім туралы және официальный лицоларға әзілдеу өте ауыр және дұрыс емес. Біздер жас болғаннан кейін сондай әзіл жаздық. Тұлғалардан кешірім сұраймыз. Жалпы негізі келесіде оқушылардың өз жасына сай келетін әзілдер жазатын боламыз. Ол әкім туралы әзіл менің ойымша өте қате әзіл болды. Мен ол басында оған қарсы болған. Ол жерде менің негізі кінәм жоқ, бәрі Нұртілек ағайдың шығарған. Апайлардың көңілі неге толмады? Апайлардың көңілі толмайтын жаңағы. Жалпы апайлардың мәдениеті бөлек, жайдарман мәдениеті бөлек. Апайлар көп әзілдер түсіне бермейді. Көп, мысалы, отыгыштарды, актерлік шеберлікті, мысалы, кішкентай алты оқитын оқушыға орамал кигізіп, келіншегінің рөлін ойнатсаң, ол нәрсені ол апайлар түсіне бермейді. Ал негізі жайдарман қауымы ол нәрсені норма деп қабылдайды. Сондықтан енді екі пікір сәйкес келмесе де, біз жайдарман мәдениетін ұстанамыз. Сондықтан да рахмет өзінің ойлары апайлардың. Команданың жыл таңдауында ойнамауына себеп неде? Команда жыл таңдауында ойнамау себебі Шалқарудың білім бөлімінің басшысы келді. Содан кейін білімге байланысты шаралар ғана қолданылды. Мәдени шаралардың бәрі 30 маусым күні клубқа ауыстырылды. Шұғылау ол сіз үшін кім? Дебатты көтеретін ойыншы ма, әлде керісінше ме? Шұғыла дейтін дебатты нағыз көтеретін оқушы деп айтуға болады. Себебі ол дейтін осы дебатты алға сүйреген мықты ойыншы. Менің ойымша Шұғыла ол дебатты көтере алмайды, тек оның телефоны ғана керек, видео түсіруге қалған керегі жоқ. Оның өзі көтермейді. Жалпы Шұғыла көтеру керек деп келген ойыншы ғой 6 классында. Бірақ өкінішке орай 2 жыл уақыты босқа кетіп қалды. Шұғыланың енді 9 класста жақсы нәтиже көрсеткені, көрсетпесе онда қиын жағдай. Әрмен қарай ол оқушымен жұмыс жасамаймыз. 10 класста асып кететін болса, осылай қисайып жүретін болса, жұмысты тоқтатамыз. 1 жыл уақыт береміз оқушыға. Нұрислам айтсайсың ба? Нұрислам айтады ғой. Айтайық, жаза берсін, солай Шұғыла мен үшін ол дебатты көтеретін ойыншы емес, өйткені ол уже 9-ға келдік, 9-да ол сабақ оқиды, 10 класста уже ұбт-ға дайындалады, ол бізге ешқандай керегі жоқ деп ойлаймын. Есжан Гүлниса Іңкәрдің бір уақытта дебаттан шығып кетуі 5-ші сыныпты құлатуы ма, әлде манипуляция ма? Барлығы жауап береді, бұл сұраққа енді мен айтып берейін. Жалпы бұл дұрыс емес, үшеуінің бір уақытта кетіп қалуы, бұл арнайы жоспарланған дүние болуға тиіс. 5-ші класқа арналған, 5-ші класты құртуға арналған санкция шығар. Бізге бәрібір біреулер келеді, біреулер кетеді, дебаттың одан абыройы я төмендемейді, я жоғарыламайды. Сондықтан да жұмыстарымен қатар жалғастырамыз. Үшеуі де негізі жақсы ойыншы болған.
Есжан Іңкәр Гүлнисамен бір уақытта шығуы бұл дейтін өзінің жеке мәселелері деп ойлаймын. Гүлниса мен Іңкәрдікі олардың үйінің рұқсат бермеуі деп ойлаймын, ал Есжандікін білмеймін. Іңкәр, Есжан, Гүлниса ішінен шығып кетуі бизнесіңді шығарып жіберсін деген ой деп ойлаймын мен. Манипуляция. Дұрыс. Есжан, Гүлниса, Іңкәрдің шығуы, ол шықса да шықпаса да бізге бәрібір, өйткені біз алдыңғы жылдың өзінде мықты ойыншылар Денис, Камила сияқты ойыншылар шыққан кезде де біз 3 жыл болып қалып осы дебатты алып шықтық. Бізге кім шықса да бәрібір дебат жалғаса береді. Бәрекелді. Жайдарман, бірінші маусымдағы ойындағы қызықтар туралы не айтасыздар? Ойына бірінші маусым туралы айтатын болсақ, өте ең ұнаған жайдармандардың бірі осы бірінші маусым болды маған. Басында қызық, газетіміз желмен ұшып кетті, 11 сағат дайындап едік, айбибінің еңбегі. Әрмен қарай Мукалова қосылмай қалды. Одан кейін жаңағы Нұрисламның сахнаның сыртына Манианнан шығатты, сосын Айнакөй Анианнан шығатыны микрофонмен бірге. Айкашонның билеп тұру, шаршап Армен қарай еще өлең айтты ол сахнада. Соның бәрі қызық деп ойлаймын енді. Біраз қызықтар бар, оқушылар өздері айтсын. Менің ойымша бірінші маусымда қызық болған жағдай, дәл ағай сияқты қағаз үйді ұшып әкеткен кезде қолымыздан қайта-қайта түсіп кете берді Айбибі екеуміздің. Сосын Нұртасын бізбен бірге шығу керек, бірақ ол бізден кейін шығып жатты. Сосын Нұрисламның да былай бірсе не қабарса, бірақ олар не жақта тұрады? Ой, жоқ, не қабарса не жақта тұрады, сосын не қабар не жаққа келсе олар не жақта тұрады ғой. Біздің бірінші маусымда КВНіміз ол күлкілі болмаса да қызықты болды деп ойлаймын, өйткені Нұртастың газеттің ішінде билеп шығу керек болған, ол Айкашондардан кейін өзімен өзі билеп шығып қоятты. Және де Марленнің аватары болғаны қызық болды. Сосын тағы басқа бір Айкашондар өлең айтқан кезде Халконың істеп тұрады, өте жақсы істеп тұрады, ал бізге келген кезде вообще істемей қалғаны қызық болды. Неге микрофон сөнгенде команда өртеніп кетті, әлде ондай жағдайға дайын емес пе? Жалпы команда ондай жағдайға дайын, бірақ енді бізден күтпейді ғой, ауылдың микрофон сөніп қалады-ау деп. Қиындау ғой енді, өзі 2 микрофон 3 тоғы шаққа тиеді. Енді бұл проблеманы расында да балалар өртенген жоқ, жақсы алып шықты, мейірім жақсы алып шықты осы жерде. Марлен қомды бір стаканға қом толтырып қойып, қомды таппай қалып, тақалған кезде қайттан қом жасап, анаяқтан сондай картошкасы бар жалпы. Айтатын нәрсе көп. Бұл сұрақ. Мен бар жауап бердім? Жоқ. Микрофонның сөніп қалған кезінде өртенуі ол қалыпты жағдай деп ойлаймын, өйткені бізде қанша дайындалған кезде ондай жағдай болмаған, бұл бірінші рет болғандықтан жақсы деп ойлаймын. Марлен ол жайдарманның жұлдызы ма? Марлен жайдарманның жұлдызы, нағыз фронтмен аватардың рөлін алып шықты, керемет алып шықты, ұялған жоқ. Марлен мен мейірім алып шықты, неге жайдарман көп аса. Нұрислам өзінің капитан екенін көрсетті, жақсы команда екендерін өздері дәлелдей алды балалар, менің ойымша. Марлен жақсы ойнады, ол микрофон сөнсе де аватар болып шығып, барлығы өзі күлдірді деп ойлаймын, ол жақсы ойнады. Айқарагөз ол нағыз бриллиант па, әлде уақытша әсер беретін адам ба? Айқарагөз енді уақытша әсер беретін адам да емес, себебі ол бриллиант деп айтуға болады. Себебі Айқарагөз дейтін дебатқа нағыз керек оқушы. Айқарагөз жалпы мектепке керек болып тұр, конкуренция көп болып тұр. Вокалы бар, басқа үйірмелері бар, ертең таңа қосылады, театрға қатысты, анаған қатысты, парламентке қатысты. Сондай конкуренцияны биыл ұтып алдық деп ойлаймын, Айқарагөзді бәрінен. Енді әрмен қарай келесі жылдар қиын болады, оңай болады, өзі қарайды ғой бала. Мен өзімді бриллиант деп те санаймын. Мен негіз дебатқа да бәріне де керек адаммын ғой. Келесі жылы дебатқа қатысатын оқушыларға не айтасыздар? Келесі жылы дебатқа қатысатын оқушыларға айтарым, осы жаққа тек өз-өздерін жеңіс үшін ғана келмеу керексіңдер, себебі өз-өздерін дамыту үшін, жаңа дос табу үшін келіңдер. Жалпы келесі жыл екіге бөлеміз, жастар лигасы, жоғары лига деп, жастар лигасына көп оқушылар алынады, сол жерде өздерін көрсетсін балалар, содан кейін жоғары лигаға өтеді, әрмен қарай
жоғары лигадан кейін Шалқарға, Ақтөбеге жарыстарға апарылады. Балаларға айтарым, еңбектену керек, білімнің жолында жүру керек. Мен келесі жылы қосылатын балаларға сәттілік тілеймін, және де бірден осы жинақ қалмауды сұраймын. Дебатқа келесі жылы қосылатын балалар. Қош бол, заман біздікі. Заман біздікі енді жаңа дәуір дебат клубына ауысты. Жастар лигасы және жоғары лигасы болып екіге бөлінеді. Жастар лигасын басқару маған Батырханова Мейірім, яғни Лиссабонға сеніп тапсырылды. Басқару Бақытов Нұрислам, яғни Берлинге тағайындалды.